Так, болды, суды көп ағыза берме. Болды, мә, мынаумен жуын тез тез. Туәке, мен дағы да жуынғым келіп тұр. Ой, қойшы, болды, жетеді. Өстіп бір екі апта жүресің осылай. Ту, айтпақшы, сен үй тапсырмасын қарадың ба? Қумаш, бірінші күн ғой, сразу сұрамайтын шығар. Менен сұрайды. Қарадың ба енді? Жоқ, міне, бүйтіп айтам: ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба. Ары қарайшы, ары қарай сұрамайды. Болды, отыр дей салды. Қандай адамсың, масқара! Өздеріне қарамай жүре ма? Сыныптар шашылып жатыр ғой, жинап қоймай ма кішкене? Кезекші деген зат бар ма өзі? Ух, бір апта шыдайыншы, енді кетемін ғой. Так, сонымен, балалар, сабақ басталды, орындарымызға отырамыз. Так, мен жаттау беріп едім ғой. Так, Назым, сен айтшы. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба. Енді ары қарай айтсаңшы, бір сөз қайталап тұрасың ғой сағат. Ой, мен жаттаған жоқпын. Енді өстіп айтпайсың ба? Не істеп тұрсың бағанадан бері? Так, бізге жаңадан оқушы келіпті ғой. Айдана, сен айтшы. Мен бүгін ғана келдім емес па? И чё, айтасың. Бол, сабақ айт тез. Мен жаттаған жоқпын, үй тапсырмасы не берілгенін де білмедім. Енді сұрамайсың ба мыналардан? Болды, отыр. Екі. Масқара! Ой, қыздар, мына орынды таңдағанымыз дұрыс болмады ау ше. Енді басқа адамдар отырып алыпты екі адамды орындықтарға. Ой, жарайды. Мынау жаңадан келген қыз ғой деймін. Иә, сол. Мектептерің масқара ғой, Назым, қайтып оқып жүрсің? Енді білмеймін, маған бәрібір, маған ұнайды өзімнің мектебім негізі ше. Маған ұнамайды, мысалы. Тоқташы, сен неге біздің мектепті жамандап отырсың? Немене, өзің қатты крутой болып кеттің ба? Иә, керемет болып кеттім. Қойшы. Ой, өзіңді кереметпін деп ойламашы, жарай ма? Сенен жақсымын ғой қайта. Өзіңе қарап алып сөйлемейсің ба? Қазір төбелессек, бізді директор, завучтар ұстап алады. Сол үшін қазір сабақтан кейін келесің мектептің артқы жағына, ұқтың ба? Бопты, барамыз. Мына қыз кім, а, сонша төбелесіп? А, ол Жанерке ғой, мектептің атаманы. Қойшы, осындай қыз атаман болып жүр ме? Сабақ оқу мүмкін емес мектептерінде. Білмеймін, бізге бәрі жақсы. Ой, саған бәрі жақсы ғой, үйреніп қалғансың. Қош, болды. Келесі сабақ қандай болады? Дене шынықтыру. Ой, ол бір енді есі дұрыс болып өтетін шығар деп ойлаймыз, үміттенейік. Жарайды, қойшы, кеттікші. Так, тыңдаңдар мені. Формаларың қайда? Мен ұмытып кеттім. Бар, отыр ана жаққа. Не білесің керек осы? Мен жай, мен де ұмытып кетіппін. Былай, келесі жарысқа бәрің формамен келіңдер. Бір екі үш күннен кейін бізде жарыс болады. Анау платный мектептің балаларымен жарысамыз. Менің ескі мектебім ғой. Не дейсің? Жоқ, ештеңе деген жоқпын. Былай, сөйтіп бәріміз соған қатысамыз. Дайындалыңдар, эстафета болады. Қатысқым келмесе ше? Қатысасың бәрібір. Так, сонымен, қазір жаттығуды бастай бересіңдер. Ұлдар ана футбол теуіп, сөйтіп ойнаңдар. Сендер, қыздар, ана жүгіріңдер, білмеймін, бір бәле істеңдер. Ана скакалкамен секіріп, сөйтіп жаттығу жасаңдар. Келе сала ма? Жасамаймын мен. Қумаш, жүр, кеттік та, бір бәле істейік енді, тұрамыз өстіп. Ой, қасқа, жүр. Сен қазір, айтпақшы, маған ана кім еді аты, Жанерке ме еді, сонымен бірге ұрысуға бір көмектесетін шығарсың енді. Енді біз бір дастарханның басынан тамақ ішеміз, бір үйде тұрамыз, ойлашы, мен саған қалай көмектеспеймін? Е, мен болмаса Сараға звондайыншы. Қумаш, Сара сенен кішкентай емес па? Одан да Мадинаға звондасайшы. Ой, Мадина не істейді? Есеп жасап беремін оларға. Сара мықтылау да. Міне келе жатқан сияқты. Иә, солар ғой. Мыналар не істеп тұр? Сабақ бітті емес па? Қайтпай ма? Немене істеп жүр олар? Мырза болмаса мен барып келейін. Күтші, сосын барасың. Ұсталып қаламыз қазір. Тыныш тұршы, көрінбейді ештеңе. Қалайсың? Жаңадан келген қыз. Соны айтам. Не істеп жүрсің біздің мектепте? Оқи бермедің ба сол жап-жақсы мектебіңде? Біздің мектепті онсыз да жақтыртпай жүр екенсің. Мен саған оны өзіңе айттым ба? Негізі бар ғой, өзің де ұнамайсың маған. Бұл мектеппен қосып ешқайсың ұнамайсыңдар. Сен не айтып тұрсың? Қазір мен сенің шашыңды жұлып қолыңа беремін ғой, білесің ба? Соны айтам, осы мектептің нағыз ең керемет туы болды, қойшы. Былай. Енді біздің мектепті жамандаушы болма, ұқтың ба? Сосын менімен танысып қой. Менің атым Жанерке, осы мектепті оқытайын, мен ұстаймын. Ой, я керемет болып бара жатсың ба? Қойшы, а? Так, қыздар, болды, ұрыспайық. Мыналар ерегесіп тұр ма? Мен барайыншы, мырза. Жоқ, күте тұршы, біраз кішкене көрейік те. Барсын да. Тоқтаса, қазір көріп қояды ғой біз барсақ. Не деп тұрсың сен, а? Өзіңе қарап алсайшы біраз. Өзіме қарап алғам. Ту, менің ана қызға жаным ашып тұр ғой. Барыңдаршы анаған біреуің. Көмектессеңдерші кішкене. Сен баршы. Жарайды. Не қылыш, не пышақ. Ту, қумаш балалар ғой. Жай ғана ажыратасың. Қуасың ба? Иә, қаз. Тоқта, тоқта, болмаса осы жерде тұра тұршы. Қазір барсаң, қазір ұсталып қаламыз. Туф. Ей, не болып жатыр мына жерде? О, Сара. Сара келді енді бізге. Жанерке, мынау Сара ғой. Ана күресші ше. Кетейік. Жанымызды шығарады қыз бізді. Босқа жүр, босқа таяқ жеп қаламыз. Жақсы онда. Көрісіп тұрамыз ғой. Туф, Сара, дәл уақытында келдің бар ғой. Туф, иә, керемет келіп қалды. Жайт болып жүріңдер, кетіп үйге қайтайық. Туф, болсаңдаршы, күтіп отырғаныма 2 сағат болды ғой. Не істеп жүрсіңдер? Бол тез. Уф. Төбелесіп қала ма деп ойлап едім ғой. Жайт болды, кеттік. Мына жерде адамдар көп сияқты. Негізі бар ғой, бүгін қызық күн болды, шынымды айтсам. Иә, бізге де қызық болды сол. Ей, айтпақшы, ертең жұмыс жасауға барасың ба? Қайдағы жұмыс? Уф, енді сол баклажка тереміз. Қумаш енді, қоқсық теріп жүрейік даладан. Ей, оны ана жерде сатады, 1-2 теңгеге ма беріп жатыр. Пайда жоқ қой одан да, одан да официант болып тұрмайсыңдар ма? Жасымыз жетпейді ғой. Алмайды бізді. Ой, құдай. Қойшы, мен термеймін. Әкем ақша жібереді маған. Жібермесе шо. Жібереді. Өз қожын аштан қалдырмайтын шығар. Так, әке, маған кішкене бір 20 мың теңге салып жіберші. Түске тамақ алуға, анау мынау алуға дегендей. Жіберді ма? Бармай тұр. Ай. Сонымен ертең не істейміз? Қоқсық тереміз ба? Иә, енді басқа не істейміз? Саған да ақша керек екен ғой. Иә, керек қой. Ой, сендерші? Мен официант болып тұрамын деп шештім. Білмеймін, мен әзірше жата тұрамын. Сол ақшалардың бәрін жинап бір жаңадан гитара алып аламын бар ғой. Әйтпесе анау быж-быж етіп істемейді. Бопты, онда ертең ерте тұру керек. Жүріңдер бол тез, ұйықтайық. Иә. Ал мен ұйықтамаймын. Болды, ана тастай салсай, ана құмыраларды ше, бәрібір өтпейді солар. Сен бір жұмыс таптың ба? Жоқ, әлі тапқан жоқпын. Сен де тапсайшы. Е, сол құмыралардан бір бәле шығады деймін. Ертең барып, ана базар жақтарға барып, кішкене сатпасам. Ой, өтпей жатыр ғой сол құмыраларың. Енді өтеді бір күні, көресің бар ғой. Осыдан байып кетемін. Әке, маған машина алып берші, ойыншық. Иә, алып беремін ғой сол. Жүр, кеттік.